Кайырлы күн, құрметті достар. Сіздің назарларыңызға Наурыз мейрамына арналған атадан қалған ұлы мұра атты қала шеберлерін көрмесін ұсынамыз. Қабыл алыңыздар. Ата-бабадан қалған көнекөз асыл мұра ұлттық қолөнерге деген ықылас сонау ғасырлардан бері өзектілігін еш жойған емес. Біздің абыз бабаларымыз бүгінгі ұрпаққа ұлан байтақ даланы, құс ұшырса қанаты талатын қазыналы жерді, ақыл парасат, ойлы дарылы адамгершілік қасиеттері арқасындағыны мұра етіп қалдырған. Олардың өнегесін ұлағат тұтқан ұрпақтар да өмір көшінде бабалар арманын жалғастырып келеді. Болашағымыз бен өткен жетістіктеріміздің алтын қазығы қариялар. Сол адамдардан бізге жеткен қолданбалы өнер өте маңызды. Жыл сайын музей қызметкерлері мемлекеттік мейрамдарға, қаламыздың шараларына шеберлер көрмелерін ұйымдастырады. Ата-бабамыздың мұрасын сақтап және дамыту, өлкетану сәндік қолданбалы шығармашылығын халыққа арнау ең үлкен біздің жұмысымыз. Бүгін біз сіздерді сәндік қолданбалы өнер шебері Талғат Отарбаевпен таныстырамыз. Мектепке үлкен еңбек өтілі бар, өз шеберлігімен балаларға сыйлы адам. Негізінен ағаш пен сүйектен жасалынған жұмыстарын назарларыңызға ұсынып отыр.